2011 жылы аталмыш оқиғадан бүкіл Жамбыл облысы халқының төбе шашы тік тұрған болатын. Бірін-бірі жақсы танитын ауыл тұрғындары қан құйлы құбыжықпен бір жерді басып, бір ауамен тыныс алып жүргендеріне сене алмады. Сондықтан тергеудің нәтижесіне күмәнмен қарағандары рас. Десек те, сараптама қорытындысы, сосын Қанішердің жүрек жарды мойындаулары іске үлкен нүкте қойды. Бұл 105-ші қылмыстық іс Жамбыл облысы. Кешқұрым 6-шы сынып оқитын қызы әдеттегі уақытта сабақтан келмеген соң анасы оның көрші тұратын сыныптастарын аралап шықты. Алайда қызы ешбірінің үйінен табылған жоқ. Жалпы Айша Бибі ауылы небәрі 3000-ға жуық тұрғыны бар өте шағын елді мекен. Сондықтан 12 жасар қыз бет алды қыдырып көңіл көтеретін орындар жоқ. Оған қоса сыныптас құрбыларының бәрі өз үйлерінде. Бастапқыда 12 жасар Тоғжанды іздеуге ата-анасы мен туыстары кіріседі. Бірнеше сағаттан соң ауылда суыт хабар тарап, бүкіл тұрғындары іздеу жұмыстарына қосылды. Алайда таңға дейін сарпылып ізделгенімен, Тоғжан сол күйі табылған жоқ. Түні бойы шар құрып, 12 жасар қызды іздеп таппаған атана полицияға жүгінуге мәжбүр болды. Кәмелет жасқа толмаған бала жоғалғандықтан сақшылар дереу іздеу шараларына кірісіп кетті. Жедел топ ауылды тінтіп, әрбір үйді шола бастады. Алайда сақшылардың бұл әрекетіне тұрғындар наразы болғаны бар. Ойларынша, қыздың жоғалуына ауылдастардың бірі қатысты болуы мүмкін емес. Себебі бәрі бірін-бірі жақсы таниды, тіпті туыстар десе болады. Сондықтан күдіктіні көрші ауылдардан іздеу керектігін айтып жатты. Десекте, жедел топ іздеу шараларын жалғастыруды тоқтатқан жоқ. Ауылдағы барлық үйлер, қоралар, егіндіктер мен арықтар шолынды. Алайда нәтижесіз. Қызды үйлену үшін алып қашуы екіталай. Себебі ол небәрі 12 жаста. Ақша бопсалау тұжырымы да ысырылды. Себебі оның ата-анасы дөкей де бай да емес. Әдетте, өтпелі жас кезінде жасөспірімдер бүлікшіл келеді. Сондықтан қыздың үйінен қашып кетуі де мүмкін. Алайда қалаға және көрші ауылдарға қатынайтын таксистер Тоғжанды көрмегендерін айтып тұр. Кішкентай қыздың жоғалғанына 24 сағаттан асты. Іздеу шаралары нәтиже бермеген соң, жедел топ ауылды аралап, тағы бір қайтара сұрақ жауап алуды ұйғарды. Нәтижесінде мектеп оқушылары арасынан куәгерлер анықталды. Бірі жоғалған күні Тоғжанды мектеп жанында бір ер адаммен сөйлесіп тұрғанын көрсе, екіншілері Тоғжанның сұр түсті ескі көлікке отырғанын көрген. Сондай-ақ куәгерлердің сипаттауымен күдіктінің фотороботы жасалды. Ерекше белгілері күдіктінің қысқа кекілі бар, көздері сықсиған, қара торы және алдыңғы тістері жоқ. Аталмыш сурет ауыл тұрғындарына көрсетілгенімен, ешкім оны тани қоймады. Себебі тұрғындарының бәрінің дерлік көздері сықси. Кекілділер мен қараторылар да жеткілікті. Тістері жоқтар да аз емес. Яғни фотороботтағы адамға ауыл тұрғындарының бір шамасы ұқсап тұр. Тергеу тығырыққа тірелді. Алты күннен кейін учаскелік полицейге жергілікті тұрғын хабарласып, суыт хабарды жеткізді. Айтуынша, ол ауыл сыртындағы өзендегі қамыс арасынан мәйітке тап болған. Алайда ісіп қарайып шірей бастаған мәйіттің ересек я бүлдіршін екенін айыра алмапты. Оған қоса, мүрдені жақындап қарауға жүрексінгенін айтады. Оқиға орнына келген жедел топ расыменде қызға тиесілі мүрдені анықтады. Мүрденің беті жүзі адам танымастай бұзылып үлгергенімен, байқұс атана өз қыздарын бірден таныды. Қамыс арасынан табылғандықтан, бастапқыда марқұм суға батып кеткен-ау деген тұжырым болды. Алайда сарапшылар мұны жоққа шығарды. Анықталғандай, оның іш киімі жоқ болып шықты. Сорақысы зорланғаны да анықталды. Ал өліміне қылқындыру себеп болған. Бір сағаттан кейін аталмыш суыт хабар бүкіл ауылға тарап, халық түрбеленге салынды. Үрейленген ауылдастар тым күдікшілденіп, ауылдағы тісі жоқ қара торылардың бәрі бір мезетте жексұрынға айналғаны бар. Жедел топқа да қысым өрши түсті. Ызалы халық айыптыны жылдам табуды талап етуде.
Жедел топ куәгерлердің жауаптарын тағы бір қайтара шолып жатыр. Күдікті көздері сықсыған, тісі жоқ, кекілді қараторы ер адам. Сондай-ақ сұр түсті ескі көлігі бар. Осы кезде ауылдың учаскелік полицейі бәзбіреудің күдіктенетінін айтады. Айтуынша, ол барлық сипаттамаларға сай келіп тұр. Тісі жоқ, кекілді қараторы, көздері сықси, және ескі Volkswagen Jetta сұр көлігі бар. Ол ауыл шетіндегі шағын шаруа қожалықтың иесі 32 жасты Жандос Бекеев. Аталмыш шаруа қожалығына келген жедел топ қызықты жайтқа тап болды. Жандос Бекеев кекілді емес, тақырбас болып шықты. Яғни ол бірнеше күн бұрын шашын тақырлап алып тастаған. Әрдайым кекілмен жүретін оның бұл әрекеті күдікті көрінді. Ауылда тарап жүрген фоторобутты көріп, ешкім танымасын деп шашын алып тастағанға ұқсайды. Сақшылардың көзіне күдікті көрінген тек бұл емес. Бекеевтің үйі ауыл шетінде, айналасы шаң топырақ. Жазық дала болғандықтан желде әрдайым соғып тұрады. Алайда оның ескі Volkswagen Jetta көлігі жылтырап тұр. Бекеев оның сырты мен ішін тап тұйнақтай етіп жуып тазалап тастаған. Малшылар әдетте көліктерін мұншалықты таза ұстай қоймайды. Көлікті тынтып шыққан сарапшылар бірнеше тал ұзын шашты анықтайды. Сондай-ақ шаруа қожалық пен үйді тінтіген жедел топ ауладағы құбырдан әйел адамға тиесілі іш киімді тапты. Бірақ Бекеев табылған шаш пен іш киімнің түптегін оңай түсіндіреді. Айтуынша олар Рузия есімді көңілдесінікі. Әйелі мен бала-шағасы үйде жоқта екеуі тұрақты кездесіп тұрады екен. Үйінде кездейсоқ қалып кеткен іш киімді әйелі көріп қоймасын деп құбырға жасырып қойғанын айтады. Сұрақ жауапта Бекеевтің тарапынан ешқандай қобалжу байқамағандықтан тергеушілер оның жауаптарын рас деп ойлай бастағаны бар. Алайда сарапшылар көлікті табылған шаштың 12 жасар Тоғжанға тиесілі екенін растап шықты. Бұлтартпас айғақтар алдына қойылған соң Бекеев амалсыздан қалмысын мойындай бастады. Жандос Бекеев көлігімен әйелі мен бала-шағасын ауылдағы туыстарына әкеліп тастайды. Сөйтіп қайтадан шаруа қожалыққа қайтып бара жатқанда, жол жөнекей мектептен қайтып бара жатқан 12 жасар Тоғжанды көзі шалады. Ол көлігін тоқтатып, сыртқа шығады да кішкентай қызға апарып тастауды ұсынған. Бала кезінен жақсы танитын ауылдас көкесінен жамандық күтпеген Тоғжан оның ұсынысына бірден келісіп көлікке отыра кеткен. Алайда Бекеев оны өзінің шаруа қожалығына қарай алып кетеді. Сөйтіп байқыс қызды түні бойы зорлап, таңға жақын қылқындырып өлтіріп тастаған. Марқұмның іш киімін естелік ретінде алып қалады да, мәйітті ауыл сыртындағы өсенге апарып, қамыс арасына лақтырып кеткен. Тергеу барысында да, сот барысында да Жандос Бекеев айуандық қылмысының себебін сол күйі түсіндіре алмады. Тек өзін шайтан азғырғанын айтумен шектелді. Ол кінәсін толық мойындап, қандай жаза болмасын бойсынатынын мәлімдейді. Сот шешімімен 32 жасты Жандос Бекеев 20 жылға қамалды. Сорақысы, қожалықта жұмыс істейтін малшы айуандық қылмыстың куәгері болған. Ол түні бойы жан ұшыра көмек сұрап жылаған қыздың дауысын естіп жатыпты. Алайда ешқандай әрекет жасауға тырыспағанда. Себебі қожалықтың иесі қамалып кетсе, жұмысынан айрылып, аш қаламын деп қорыққан. Абай болайық.